Армысыздар ардақты ғайын, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат студияда Ләйлә Дулатқызы. Елордада үкімет отырысы басталды. Бүгін жиында машина жасау саласын дамыту мәселелері қаралады. Сонымен қатар бұқаралық спорт пен салауатты өмір салтын қалыптастыру тетіктері деп пысықталмақ. Тиісті ведомство өкілдері баяндама жасайды. Үкімет отырысы туралы толық материалды алдағы шығарылымдардан көре аласыздар. Шығыс Қазақстан облысындағы кейбір жанармай құю станцияларында бензин тек талон арқылы ғана беріле бастады. Мұндай шектеулер Серебрянск, Белоусовка станцияларында, сондай-ақ Глубокая ауданы, Ридер мен Самар аудандарында да байқалады. Жанармай әсіресе шағын станцияларда тапшы болып тұр. Облыс орталығы Өскеменде әзірге жағдай тұрақты. Шілде айында Қазақстандағы мұнай өңдеу зауыттары жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін тоқтаған болатын. Содан бері елде Ай-95 маркалы бензиннің тапшылығы сезіле бастады. Жетісу облысында жол көлік оқиғалары жиілеп кетті. Жыл басынан бері өңірде 240-тан астам көлік апаты тіркеліп, 70 адам қаза тапқан. 350-ге жуық адам әртүрлі дене жарақатын алды. Көліктердің соқтығысуы әсіресе жазғы демалу маусымында көбейген. Жылдамдықты асыру, қарсы бағытқа шығып кету, көлікті тізгіндеп келе жатып ұйықтап кету сияқты оқиғалар апаттың басты себебі. Көксу аудандық прокуратурасы тәртіп сақшыларымен бірге Алматы-Өскемен тас жолында жүргізушілерге түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жедел жәрдем қызметі көлігерлерінің қан қысымын тексеріп, ыстық күнде алыс жолға шықпауды ескертті. Тек қана Көксу ауданының аумағында жарты жылда 16 жол көлік оқиғасы болып, 10 адам қаза тапқан. Жолдың өзі көріп тұрғансыздар, машиналар қозғалысы қатты жүргендіктен басқа камераларды орнату үшін сондай үлестерін қосса екен деп ойлаймыз. Себебі жүргізуші қатты жүргендіктен жол көлік апатына әкеп соғып отыр. Жол қателіктерді кешірмейді. Қызылорда облысында банк қызметкері жұмыс орнынан 600 миллион теңгеден астам ақша ұрлаған. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі мәлімдеді. Касса қызметкерінің 1 миллион теңгеден 4 миллион теңгеге дейін ақшаны бөлшектеп, халаттың жеңіне орағаны бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру барысында букмекерлік кеңседен оның атына тіркелген шотқа соңғы 3,5 жылда 158 миллион теңге түскені анықталды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалған. Бүгін таңертең Мәскеуде тағы да дрондармен шабуыл жасалды. Олардың біреуі құлатылып, екіншісі кеше ғана ұшқышсыз аппараттардың соққысына ұшыраған зәулім ғимаратқа тиген. Оқиғадан кейін Ресей қорғаныс министрлігі мәлімдеме жасап, Мәскеуге Киевтен террористік шабуыл жасалғанын жариялады. Алайда Украина үкіметі бұған қатысты түсініктеме берген жоқ. Жақын жаңалықтармен жалғастырайық. Нидерландыда мыңдаған автомашинасы мен отқа оранған кеме портқа жеткізілді. Мұндай шешім өзге кемелердің жолын бөгемеу үшін қабылданып отыр. Германиядан Мысырға аттанған жүк тасушы паром шілденің 26-сында өрттенді. Оның бортында 3738 көлік тиелген. Солардың 500-ге жуығы электромобильдер. Тағы бір айта кететін жайт, бұл апаттан бір адам қаза тауып, жетеуі жараланды. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, экипаждың 21 мүшесінің барлығы Үндістан азаматтары. Чилиде 11 миллион доллардың есірткісі тәркіленді. Ол тұрмыстық техника қораптарына жасырылған. Жергілікті қауіпсіздік күштерінің мәліметінше 184 келі наркотикалық зат бұл мемлекетке Голландиядан жеткізілген. Ол Вапарайса қаласында 2 ай бойы жүргізілген рейд кезінде қолға түсіріліп отыр. Осы оқиғаға байланысты колумбиялық 5 азамат тұтқындалып, бірнеше қару мен автокөлікте тәркіленді. Ел жаңалықтарына оралайық. 1 тамыздан бастап, яғни бүгін 1 сыныпқа баратын балалардың құжатын қабылдау аяқталады. Министрліктің мәліметінше 15 маусымға дейін 250 мыңға жуық баланың құжатын мектепке қабылдау жөнінде өтініш түскен. Ол балалардың 70%-ға жуығы мемлекеттік тілде оқуды таңдаған. Сондай-ақ самокат пен мопедке қатысты енгізілген өзгерістер 30 тамызда күшіне енеді. Бұдан былай бұл қозғалыс құралын тізгіндегендер арнайы бас киімді кимесе 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 10 мың теңге шамасында айыппұл төлейді. Сондай-ақ көлік қатынайтын жолда самокат пен кез келген адам жүре алмайды. Тек жасы 18 жасқа толған, жүргізуші куәлігі бар адам ғана жолдың оң жақ шетімен жүруге құқылы болады. Тараздық өнертапқыш оқушылар елімізде алғаш рет Брайль жүйесімен жұмыс істейтін перне тақталы принтер ойлап тапты. Құрылғыға Қазақ Брайль деген атау берілген. Жанарынан айырылған жандарға арналған арнайы аппарат қазақ тілінде жұмыс істейді. Бүгінде жазғы демалыста жүрген оқушылар құрылғыны жасауға 1 жыл уақыт кетті дейді. Олар әлеуметтік маңызы зор жобаның бірнеше артықшылығына тоқталды. Әуелі көз көрмейтіндер бедерлі перне тақтаны басу арқылы Брайль қарпін үйренеді. Одан соң дыбысталған әріпті ести алады. Ал
артынша принтер арқылы жазбаны қағазға түсіреді. Айта кетейік, Брайль принтерлері нарықта 4-5 миллион теңге тұрады, ал әулиеталық оқушылар қазақша пернетақтаға бар болғаны 17 мың теңге жұмсаған. Алға қойған ең басты мақсатымыз ол қазақ әліпбиін дамыту, себебі бұндай принтерлер қазір нарықта жоқ десек те болады. Кішкентай балдарға мысалы олардың құлақ есту қабілеттерін дамыту үшін осы дыбыс көмектеседі. Балалардың не істеген жоба бойынша істеген жұмысы арқылы қазақ тілі әріптердің бәрі дыбыстандырылып жаңағы анық естіліп отыр. Үлкен рахмет балаларға. Алғашқы алтын қоржында Қытайдың Чэнду қаласында өтіп жатқан дүниежүзілік 31-ші жазғы универсиадада қазақстандық таэквондошы Рита Бекішева чемпион атанды. Бұған қоса жерлестеріміз кешегі жарыс күнінің қорытындысы бойынша 3 күміш және 3 қола жүлдеге қол жеткізді. Универсиада 18 спорт түрі бойынша өтіп жатыр. Қазақстан құрамасы 11 спорт түрінен ел намысын қорғауда. Толығырақ студенттер ойындарының астанасында жүрген тілшіміз Телжан Күзеров баяндайды. Қазақстан студенттер құрамасының сапында 93 спортшымыз бақсынауда. Олар құрама қоржынына әзірге 1 алтын, 5 күміш және 5 қола жүлде салды. Таэквондошылар бәсекесінде сынға түскен Рита Бекішева универсиада чемпионы атанды. Ол финалға дейін 4 жекпе-жек өткізіп, қарсыластарының барлығынан басым түсіп, шешуші кездесуде тайпейліктен айласын асырып, алтыннан алқа тағынды. Бұл Қазақстан құрамасының универсиададағы алғашқы алтыны. Я таңертең ұйқымнан тұрғаннан бастап болса, алтын аламын деген үмітпен тұрдым, ниетпен тұрдым. Аллаға шүкір осы ниетім орындалды. Оңай болған жоқ, шыны керек. Барлығы мұқты ғой. Соның арасында еңбектің арқасы деп ойлаймын. Алланың бұйырғанымен, Құдайға шүкір, алтын медальға жеттім. Сонымен қатар көркем гимнастшы қызымыз Елжана Таневаның бір өзі 3 жылда жекелей жаттығуда доппен және таспамен өнер көрсетуде күміспен үптелсе, шығыршықпен қолаға қол созды. Қазақстандық көркем гимнастика шеберлерінің универсиада тарихындағы үздік көрсеткіші. Хотелось бы, конечно, золото. Мен таспамен сәтті өнер көрсеттім деп ойлаймын. Қойылған әдістердің барлығын нақты орындап шықтым, бірақ төрешілер өкінішке қарай алтын бермеді. Дегенмен 3 бірдей жүлде алғаныма қуаныштымын. Төккен тер зая кеткен жоқ. Садақ атушылар бәсекесінде сынға түскен Диана Тұрысбекте күміш жүлдеге ие болды. Ал дзюдошы Бекарыс Сәдуақас және нысана көздеуден Қазақстан ерлер құрамасы 3-ші орыннан көрінді. Студенттер додасы 8-ші тамызға дейін жалғасады. Бұл сында 113 елден келген 7000-ға жуық атлеттер 269 медальдар жиынтығын сарапқа салуда. Телжан Күдеров, арнайы Қазақстан ұлттық арнасы үшін Чэндудан. Әзірге айтарымыз осы, кезекті шығарылым 13:00-де. Халдал қазір ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Армыстар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубек қызы назарларыңызға 1-ші тамыз, сейсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн құбылмалы, Қостанайда найзағай ойнап өткінші жаңбыр, сынаптағанасы Петропавлда күнде 29 градус, түнде 15 градус. Қостанайда күндіз 31 градус ыстық, түнде 17 градус жылы. Көкшетау мен Павлодарда күндіз 30 градусқа дейін көтеріледі, түнде 18 градус жылы. Орталыққа тоқталса, Қарағанды мен Жезқазғанда күн ала бұлтты, ауа температурасы Қарағандыда күндіз 34 градус нөлден жоғары, түнде 16, Жезқазғанда күндіз 36, түнде 23 градус жылы. Семейде найзағы ойнап жаңбыр жауады, Өскеменде күн ала бұлтты, ауа температурасы екі аймақта күндіз 31-29 градусқа дейін көтеріледі, түнде Өскеменде 15, Семейде 18 градус жылы. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Оралда найзаға ойнап жаңбыр жауы ықтимал, сынаптағанасы күндіз 27 градус жылы, түнде 14 градус. Термометр бағаны Атырауда күндіз 35 градус ыстық, түнде 22, Ақтөбеде күн күлімдей, термометр бағаны күндіз 31 градусқа дейін көтерілет, түнде 17 градус жылы. Сынаптағанасы Ақтауда күндіз 32, түнде 24 градус жылы. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн ала бұлтты, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта түнде 21 градус жылы, күндіз Талдықорғанда 38 градус ыстық, Қонаевта 37 градус. Қызылордада күн ашық, күндіз 41 градус ыстық, түнде 29 градус жылы. Термометр бағаны Түркістан мен Таразда күндіз 40-41 градус, түнде 24 градус жылы. Мегаполистерге келсек, Шымкент пен Алматыда күн ала бұлтты, сынаптағанасы Шымкентте күндіз 39 градус ыстық, түнде 23, Алматыда күндіз 36 градус, түнде 22 градус жылы. Елордамызда найзағай ойнап жаңбыр жауады, күндіз 31 градусқа дейін көтеріледі, түнде 17 градус жылы. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да, көңіл күйіңіз бұзылмасын.